Адам не үшін өледі? Адам осы дүниедегі бүтін амалынан жауап беру үшін өледі. Жауап береміз. Пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам айтады, маған бір күн Жабраил әмин келді. Ей Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам, қанша жасасаң жаса, қанша қалағаныңды жасаса, бәрібір өлесің деді. Қанша өмір сүрсең өмір сүр, бәрібір өлесің деді. Нұх алейхиссалам 950 жыл өмір сүрді. 950 жыл өмір сүрді, бірақ өлді. Қазір дүниедегі бір анау қытайлық бар, 130-ға келді. Ертең ол да өледі. Ертең сіз бен біз де өлеміз. Жабраил әмин айтып отыр, ей Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам, қалағаныңды жақсы көр дейді, бәрібір одан ажырайсың дейді. Мейлі қатыныңды жақсы көр, о жаным де, басқа да. Балаңды жақсы көр, дүниені жақсы көр. Дүниені жақсы көргеннен зекетіңді бермесе де бәрібір одан ажырайсың. Балаңнан да, қатыныңнан да, бәрінен ажырайсың. Қараң. Қалаған амалыңды қыл дейді. Ей Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам, қалаған амалыңды істеген дейді. Бәрібір одан жауап бересің дейді. Жақсы амал қылсақ, иншалла жақсылық. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Шаңның мөлшеріне жақсылық қылсаң, жақсылығын көресің. Шаңның мөлшеріне жамандығын көресің деп қойды. Аллах сондай ұлық құдіретті. Адамзаттың ең ұлығы өзіне жақсы көрген нәрсесін мұсылман бауырына жақсы көруі. Ағайындар, осы Құранды біз адамдардың барлығына сіңуіне қараймыз. Құранды өзіміз қандай оқуды жақсы көрсек, сіздердің де сондай оқуларыңызды жақсы көреміз. Аллах субханала тағала Құран сауатымыз шығып, Құран оқи алатын болуды Аллах бізге нәсіп етсін.